Сити орталығында қаламыздың кішкентай тұрғындарының құрметіне мерекеге орай көңілді шара өтті. Бүлдіршіндерге қуаныш сыйлау шарасында Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы ұйытқы болған еді. Көңілді шоу сайқымазақтар өткізген ойындар арқылы балалар шығармашылық қабілеттерін көрсете білген болатын. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бүлдіршіндер флешмобқа қатысып ән айтты, би биледі. Атаулы күні ешкімде назардан тыс қалған жоқ. Әр баланың жасына қарамастан өз бойындағы өнерін көрсету мүмкіндігі де болды. Мереке сайын қала халқына қуаныш сыйлауды ұмытпайтын Ақ жол партиясы балаларды қорғау күні кішкентай тұрғындарды айрықша әсерде қалдырды. Әдемі безендірілген зал, күлкілі аниматорлар және көңілді ойындар. Көз қуанышымыз бүлдіршіндер үшін ұйымдастырылған болатын. Тәттілерден де ешкім құр қалмады. Балаларға арнап бүгін ойын сауық ұйымдастырып жатыр. Өте көңілді өтіп жатыр. Балалардың бәріне де бақытты балалық тілеймін. Осы шараны ұйымдастырып жатқан Ақ жол партиясына рахмет. Ақ жол партиясына көп көп рахмет. Осылай балаларды қуантып, ата-аналарды қуантып. Мен балдарымыздан тілейміз бақытты ғұмыр болсын. Сити орталығында өткен 3 сағаттық марафон барысында партия тарапынан сыйлықтар таратылып, барлық бала жағымды әсермен қайтты. Дина Арсалы, Алтынбек Майкенов, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы.